Лукашенконың әзілін жоғары бағаладым. Беларусь башысының одақтас мемлекетке кіру туралы ұсынысына Тоқаев осылай жауап берді. Сөзінше, Қазақстанның Беларусь пен Ресейге қосылғысы жоқ. Онсызда Еуразиялық экономикалық одақ бар. Ал ядырлық қару бізге керек емес, деп кесіп айтты Тоқаев. На днях президент Республики Беларусь Александр Иванович Лукашенко предложил Казахстану вступить в союзное государство. Но я по достоинству оценил его шутку. Жақында Беларусь Республикасының президенті Александр Григорьевич Лукашенко Қазақстанға одақтас мемлекетке кіруді ұсынды. Мен оның әзіліне жоғары баға бердім. Менің ойымша, бұған ешбір қажеттілік жоқ. Өйткені басқа интеграциялық бірлестіктер соның ішінде ең алдымен Еуразиялық экономикалық одақ бар. Ядролық қаруға келетін болсақ, бізге бұл қару қажет емес. Өйткені біз оны таратпау және сынауға тыйым салу туралы шартқа қосылдық. Осы халықаралық құжаттар аясындағы міндеттемелерге адал болып қала береміз. Сондай-ақ Тоқаев Эрдоғанды президент сайлауының екінші кезеңінде жеткен жеңісімен құттықтады. Твиттердегі жазбасында мемлекет басшысы жан-жақты ынтымақтастық стратегиясы одан әрі дами беретінін атап өтті.